Балықтың бәрін қырып жатыр. Милицияны тыңдамайды ешкім. Осындай жағдай, масқара бар. Мына қарағандай балықтар. Мына қараңдар, мына қараңдар. Мына қараңдар. Айырмен жүр адамдар. Бурундай, Алматы облысы, Илийский район. Балықтың жағдайы осындай болды. Я бір сәлем айтып жүрсіңдерші, жігіттер. Міне, ФБК-ның жігіттері. Еміржан Саматтан сәлемдеме. Выездға келдік. Көл тасиын деп жатыр деп еді, ашып едік көлді. Осындай жағдайлар болып отыр міне. Міне, балық өліп жатыр айналып.